Әркімге тиесілі арзан қол баспана. Бүгін еліміздің ұлттық кәсіпкерлер палатасы көпшіліктің көкейіндегі өзекті мәселені сөз етті. Құрылыс саласындағы Еуразиялық конгрестің тұңғыш отырысында арзан пайызды әрі ұзақ мерзімді ипотеканы қайта жандандыру керек деген бастама айтылды. Әлемде пәтерге мұқтаж адамдарға көмектесудің бірегей тәсілі ол ипотекалық несие екені баршаға мәлім. Одан тиімдісін әлі ешкім ойлап тапқан жоқ. Біз екінші деңгейлі банктер арқылы 5-7%-бен 20 жылға дейін несие беруді ұсынып отырмыз. Ал осы механизмді іске қосу үшін, яғни эконом кластағы баспаналардың алғашқы легін салып, пәтерге мұқтаж жандарға үлестіру үшін бастапқы уақыттың өзінде үкіметтен 1 миллиард ақш долларын бөлуді сұраймыз дейді ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері. Көңілге қуаныш сыйлайтын бастаманы ести сала, осы мәселеге қатысты экономист сарапшылардың да пікірін білдік. Тек мамандар бұл бастаманың атауы дардай болғанмен астары екшелмеген, яғни инфляциялық дәліз бен қайта қаржыландырудың мөлшерін ескерсек, бұл мүмкін емес дейді. Инфляция 6-8, рефинансирование 6-8, сонда 12 мен 14-тің арасы одан жаңағындай арзан ешкім бере алмайды. Ол үшін инфляцияны ауыздықтау керек, оны нөлге жеткізу керек, немесе рефинансирование төмендету керек. Қазіргі таңда елімізде тек тұрғын үй жинақ банкі арқылы үй кезегінде тұрғандардың саны 425 мың адамнан асып жығылады. Бұл дегеніңіз кезектегілердің өзін қамтамасыз ету үшін әлі 25 миллион шаршы метр пәтер салыну керек деген сөз. Ал ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері болса, үкімет бізді қолдаса, келер жылдан құрылысты бастап, іске білек сыбана кірісеміз деп сендіріп отыр. Талғат Уәли, Адай Әбділдин, 7 News.